Татарстан жалғастыр каналында турыдан тұр эфирді таяуының нұқтасы тапшыру. Есенмісіз. Қайырлы кеш, мұхтарам қонақлар. Алда яңғыраған фикірге қарашығызны түймелер ұшырда жеткер аласыз. Ешілге басып келешу өгізіні, қызылға басып келешмеу өгізіні, ақ бейтарафлық нейтралитет белгісі. Татар тілін сақлап қалушы түп негіз болып татар мектеплері, татар гимназиялары қола бере. Әмне заманша татар мектебі нинди болырға тиеш, оның абыройын нешік көтерерге, бүгін біз сіздің білен әлігі сұрауларға жауап табырға тырышырбыз деп ойлаймын. Һәм иң бірінші сұрауыны, құрметті қонақлар, һәммегізге де бересім келе. Ғумен, мыңа қадар, татар мектебі өсішіне қадар, бүгінге қадар бізге нәрсе қымашаулады? Бүгінге күнге қадар татар мектебі өсішіне нәрселер қымашаулады деп айтып болмай. Чөнки һәр мәғариф системасының үсешінде ауырлықлар бар. Әйінде татар мәктәбі турында сөз алып барсақ, бұл бірінші чиратта кадрлар. Чөнки кадрлар хазірләу системасында ике тілді кадрлар хазірләу біздің қаралмаған. Әйінде татар мәктәбі ішләсін үшін, ең бірінші чиратта мәктәб үшін ике тілді кадр хазірләрге керек, нишләптір бізінде татар мәктәбіне мақсус қадыр керек деп, аны мақсус рәуіште қойарға ойлар, имештір татар мәктәбіне ұқтучы қазірлерге керек. Юк, билингвал ұқтучы қазірлерге керек. Ол біттін мәктәпті әшілейала. Хәм билингвал ұқтучының мүмкінлігі көбірек. Ол татар мәктәбінде де әшілей, ол рус мәктәбінде әшілей. Біздің қадырлар қазірлеу системасы бік қысқа рамкаларда қазірлей қадырларыны, бір тілі қадырларыны. Шуға көде ең башта қадырлар қазірлеу системасында системасын екі тілілікке көшіруге керек. Бұл біздің ең зор ауырлық. Чөнки сифат болсын үшін философия категорияларының негізінде башта сан керек. Сан болмаса сифат болмай. Сан болсын үшін екі тілілі педагоглар қазірлеуіне бірме-бір арттырға ол тіп масты болырға тиеш, қазірлеген педагогларының көбесі екі тілді болырға тиеш. Мен мұнда Марат Вазиқшының фикірлерімен әлдәтті тұлысынша келешем. Хәм біздің республикада іштәп келеші Яршалыдағы педагогик университеті, Қазан Иділ бойы федерал университеті, хәм шулай ұқ бірнеше біздің педагогик күлетіміз бұл мәселені хәл етере ала. Бұл мәселені хәл ету үшін хакимиет органларының нықлы қарары, һәм таләпшәнлеге кирәк бүгенге көндә. Ләкин бу очракта әле менә Марат Вазыхович икенче бер әйбер бар, тагын бер әйбер бар. Анысы безнең татар мәктәпләре ул бит Татарстандагы мәктәпләр генә түгел. Безнең Россия күләмендә Татарстандагы татар мәктәпләренә караганда бик күпкә артык татар мәктәпләре эшләп һәм яшәп килә. Безнең әдәттә районнарда, авыл җирлегендәге татар мәктәпләре бик яхшы типовой биналарда урнашкан, алар бик яхшы җиһазландырылган, анда кадрлар мәсьәләсенә нигездә хәл ителгән. Бүген безнең өчен иң төп проблема булып, аеруча безнең Казан өчен шулай ук республикабызның бу Чаллыдан белән Түбән Камадан калып саныйм, чөнки мин андагы татар гимназия мәктәпләренең халатын бик яхшы икәнен беләм. Бу кагыла безнең теге шундый чистай, бөгелмә, әлмәт кебек шәһәргә. Әмма килешми мөмкин түгел. Менә карагыз, бер яктан караганда бу чыннан да безнең яхшы укытучыларыбыз бик хисап, алар җитәрлек, безнең мәктәпләребез дә җитәрлек. Ни өчен әлегә кадәр татар мәктәпләре менә брендка үрелмәде? Әйтик, мәсәлән, Казанбызда эшләп килүче Яхут мәктәбенә, анда татарлар да, урыслар да балаларын бергә тели, рәхәтләнеп укысын гына. Менә рәхмәт, ни өчен без шулай эшләй алмыйбыз? Иң беренче чиратта, минемчә, беләсезме, анда төп сәбәбе нидәдер? Татар мәктәпләре алар иске балалар бакчасы бинасында, иске гомумән мәктәп биналарында ачылып киттеләр, сез моны барыгыз да беләсез, әйеме? Тиешле шартлар булмау. Аннан соң татар мәктәпләренең күбрәк үз казанында кайнап, менә шушы инде бер үк старт алмыйча, менә шушы ниндидер алдынгы мәктәпләр белән ярышырга шарт, тиешле шартлар булмаумы? Бәлкем менә шушы сәбәпләре булгандыр, шушы татар мәктәпләренең үсеше ягыннан аларга авыррак булды. Хәзер инде әлбәттә менә узган ел түгел, соңгы 2-3 елда Мәгариф һәм фән министрлыгы
Татарстан мәктәпләренең үсешенә йөзе белән борылды. Төрле грантлар, бәйгеләр игълан итте. Менә безнең үзебезнең гимназиядә 1 миллионлык грантка ия булып, һәм узган елны без Татарстан Республикасының иң яхшы татар мәктәбе исеменә лаек булдык. Шуңа күрә менә материал-техник базаны үстерүгә дә бик күп уңайлыклар тудырылды. Ләкин шул ук вакытта Рәхмән Миндәлин барбер, без монда ачыктан ачык, турыдан туры әйтергә тиешбез. Республикабыз башкаласы булган татар дөньясының, татар халкының, милләтенең, кавымының карап торган шушы безнең башкалабызда бүгенге көндә бер генә татар мәктәбе дә, бер генә гимназия лицее дә бүгенге көн таләпләренә җавап бирлек бинада урнашмаган. Шуңа күрә безгә Аллаһ ырыга мактанырга бик иртә. Безнең ниләргә, мәктәпләргә, гимназияларга, лицейларга нинди мөнәсәбәт булды? Урысча әйткәндә, лишь бы булардан котылырга. Мин сезгә бер мисал китерәм. Киров районында бар иде 3-нче мәктәп-интернат авыру балалар өчен. Бик зур бина, бина бик зур. Менә шушы бинаны 91-92 елда Казан шәһәр хакимияте карары буенча бүлделәр. Икегә, бер ягында татар гимназиясе була, бер ягында спорт мәктәбе була, Олимпияның резерв мәктәбе. Олимпияның резерв мәктәбенә миллионнарча һәм миллионнарча акча түгелде. Ул Татарстан өчен генә түгел, ул Европа күләмендә данга ни булды ул, шундый күмелде, шәп мәктәп, менә дигән. Шушук бинаның икенче ягында урнашкан татар гимназиясе 92 елда ничек булды, шул кеш бүгендә калды. Әлбәттә, шушы Олимпия мәктәбенә килүче ата-ана үзенең баласын Олимпия мәктәбенә йөртә, ләкин ул укырга йөртәме 177-нче урыс мәктәбенә, 7-нче яисә шул сез әйткән яһүдләр мәктәбенә. Ә татар мәктәбе турында аның бинасы, аның җиһазы, аның гомен халяты турында, физик халяты, әлемендә кадрлардан мартлазык эш әйткән, сез әйткән дә бар кадр. Ләкин иң беренче чиратта мин кабатлап әйтергә тиеш. Әгәр республикасыбыз башкаласы булган Казанда татар мәктәпләре өчен шыңгырдап торган көн таләпләренә җавап бирерлек биналар төзелеп, аларга тапшырылмаса, әгәр без шул иске мыскыга кертеп, бернинди кадрда, бернинди практикада без сезне аңладык. Һәм җиһазы беренче түгел, беренче вакытта әлбәттә кадрлар мәсьәләсе тора. 90-нчы елларда әлбәттә татар гимназиялары бер бренд булды. Безнең ата-аналарыбыз бик теләп балаларны татар мәктәпләренә бирделәр. Һәм мин үземнең ата-анага ул яктан бик зур рәхмәтле, чөнки татар мәктәбендә укып, мин шәһәр шартларында яшәп, авыл белән элемтә булмыйча, татар телен яхшы дәрәҗәдә ирәндем һәм татар телендә яхшы гына сөйләй алам. Шәһәр шартларында татар телен сакланып калуның бердән бер шарты ул татар теле мәктәп булу. Әгәр дә татар теле мәктәп булмаса, безнең яшьләребез авыл белән элемтәне өзеп, бер кашан да тулы камил дәрәҗәдә татар телен белмәсә. Бер яктан караганда инде аңлашыла кебек, әмма Айрат, без моның турында күп сөйләшәбез, әмма бүген безнең җыелышыбызның максаты нинди булырга тиеш соң? Менә заманча таләпләргә туры килерлек. Заманча укытучы иң беренче чиратта, һәм ул иң сәләтле укытучылар шунда татар мәктәбендә җыелырга тиеш. Аның өчен аерым бәлки финанс шартларда булдырырга тиеш, аерым грантлар булырга тиеш, һәм иң сәләтле университетның иң сәләтле студентлары татар мәктәбенә килергә тиеш. Бу аерым бер программа, аерым бер игътибар булырга тиеш. Һәм рус телле кеше булса да, рус телле кеше булса да, аны берничә ай эчендә камил дәрәҗәдә татар телен өйрәтеп була. Һәм безгә хәзер иң сәләтле студентларны сайлап, аны татар мәктәбе өчен иң беренче чиратта кадрлар турында әйтеп бетерергә кирәк. Сезнең нәтиҗәгез миңа ошамады, чөнки ул дөреслеккә туры килми. Бүгенге көндә татар телендә татар теле белгән укытучылар хәзерләү Казанда гына калган иде. Ләкин 2 ел инде укытучылар хәзерләнми Казанда да. Укытучыларсыз мәктәп була алмый. Сез шуны аңлыйсызмы?
мәктәп ул бина түгел ул укытучы, ә инде 2 ел хәзерләнми. Татар телендәге хәзер укыту 15 елдан соң татар мәктәпләрендә укытырга укытучы булмаячак. Сез шуны аңлыйсызмы? Ул дөньяда бер генә урын бар. Башка урын юк. Нинди сәләтле бала, мәсәлән, әле беренче чиратта югары уку йортларында татар телле укытучыларны хәзерләүне зур бурыч итеп куярга кирәк дәүләт каршына. Чөнки аны дәүләт кенә хәзерли ала. Сез шуны аңлыйсызмы? Укытучы хәзерләнмәсә, Россия регионнарында татар мәктәпләре ничек бетте? Чөнки анда педучилищеләрне, педагогик вузларда татар теле бүлекләрен яуып куйдылар. То есть математиклар, физиклар, химиклар хәзерләнми башлады. Хәзер Казанда да хәзерләнми. Сез шуны аңлыйсызмы? Казанда нинди перспектива? 15 елдан соң булган мәктәпләр дә вазгыятта, рәхмәт Виктор, әлеге вазгыятта менә университетта ниндидер үзгәрешләр башландымы? Менә хәзер вазгыят шушылай. Бу кадәр укытучы кирәк түгел. Менә вазгыятка карап үзгәрешләр бармы? Казан Идел буе федераль университетында менә быелгы уку елыннан башлап сүздәй юк, Марат Вазыхович, мен мин тулысынча килешәм. Әмма әле дигән икенче як бар. Безнең министрыбыз Энгел Наапишның тәкъдиме буенча, аны безнең ректорат хуплап каршы алды. Без ике телдә магистрлар әзерли башладык. Ике телдә эшли торган. Ике телдә. Ләкин менә һаман шуңа кайтып кара, әгәр без бакалавриатта әзерләмибез икән ике телдә эшләүчене, ул һаман шулай ук магистратурада әзерләү генә нәтиҗә бирмәячәк. Һәм бу очракта да кабатлап әйтәм, Россия Федерациясының мәгариф һәм фән министрлыгы татар мәктәпләре өчен кадрлар әзерләү буенча безгә бюджет урыннары лимит бирми. Моны республика хөкүмәте фәкать безнең фән һәм министрлыгы аша формалаштырырга тиеш. Ә бүген алар күпме, Әнвәр абый? Алар күп түгел, алар кайдадыр бер 120 безнең магистр укый. Аннары Шулык Чаллы педагогика университетында. Анда кадрлар тиешле дәрәҗәдә, җитәрлек. Анда да бар иде ул Марат Басыгыш әйткән төркемнәр. Безнең ничек иде? Һәрбер белгечлек предмет буенча, әти химия, химия укытучысы бер төркем аша идек. Урыс мәктәпләре өчен, гомум мәктәпләр икенчесе, ике телдә эшли алырлык. Ләкин без анда күбрәк укытуны әлбәттә алып барайык татар телендә. Без математиклар, физиклар, биологлар, химиклар да һәр вакыт шулай булды. Ләкин ул эшләрне бездә кабатлап әйтәм, менә без бездә ничек уйлыйлар. Ничек булса да барып чыгар әле. Бер ничек булса да барып чыкмый. Менә шуңа күрә бүген җыелдык. Ә ничек булырга тиешсең дип, бу сөйләшү безне дәвам итер без рекламадан соң. Татарстан Яңа ғасыр каналында таяну нуктасы тапшыру. Біз дәвам итәбез. Менә реклама китер алдан біз кызу гына сөйләшә башладык татар мәктәпләренең киләчәге турында. Айрат Вулюмчә, менә сез бит инде хәзер акыл фабрикасында шушы темага башлап уздырдыгыз. Монда 100 төп идея сез эзләдегез, таптыгызмы соң? Әйе, 100 идея формалаштык. Аныча хәтле без зур тикшерүне уздырдык, тикшерү уздырдык ярты ел дәвамында. Гомумән, халыкка тәҗрибә инде, халык тәҗрибәсендә әлбәттә тілінің үстіру бірден бір шарты ол міне шундай милли мәктәпләр болдыру турында фикерне біз ізбатладық. Хам инде икенче әйбер ул тілі хам біз икенче бір әйбер тілі модельләрнең формасын болдырдық деп әйтеп була. Міне бу инде мисаллар кайда милли мәктәпләр бар біздің тірлі илләрдә, Аурупаның тірлі илләрендә. Хам инде әгәр соңгы слайд күрсәтсәк, біз тірлі менә нинди проблемалар бар татар мәктәбендә. Бу бары тик кадрлар мәсьәлесе генә түгел, бина мәсьәлесе генә түгел. Ул әлбәттә җәмгыяви куркулар, ата-аналар үз балаларын татар телендә укытырга теләми. Аның ЕГЭ мәсьәлесе бар. Бу шунда да, бу иң мөһим мәсьәлә бит. Бер якка караганда, иң мөһим, иң мөһим институт прописки дигән нәрсә бар. Татар мәктәбенә татар телен белмәгән балалар килә. Элек татар гимназиясына конкурс буенча балалар керәләр дә, хәзер татар телен белмәгән балалар прописка буенча керәләр. Аның бер чишу юлы бар. Ул бер мәктәпләрнең, татар мәктәпләрнең республика статусын үз өстенә алу, яки килгән рус телле балаларны татар теленә бер ел дәвамында шундый интенсивлар ярдәмендә аларны укыту. Марат Вазыхович, сез килешәсезме әлеге фикер белән? Юк, мин килешмим, чөнки
Ул проблема бик джингел халителя, бу административ ревушта халителя, мин ишлеген вакытта татар мектеплері билен рус мектеплерінің микрорайонларын бірлештірелер еді. Рус балалары рус мектебіне баралар, татар мектебі, татар мектебіне. Ул бик джингел халителя тұрған еді. Келешем, хам мектепте ишлеген кіші боларақ, мен 2 ел мектепте татар тілінде физика оқыттым, дүрісірегі оқытырға тұрыштым. Міне Ойрат әфенде еткен проблемалар білен шындықта да ұшырашасың. Килдем, татар тілінде физика оқытырға, қашымда отыралар балалар татарша бір сөзді білмей тұрған. Мәселен, алар өзбеклер, таджиклар болуға мүмкіндер. Ол шул тірейде яши тұрған ұрыс балалары. Алар татар тілінде аңламайлар. Ләкин физика оқытушысы боларақ, болсын ол башқа предмет оқытушысы. Ең бұхим мақсат бит балаға білімні жеткеру. Әгер да татар тіліндегіне оқытам дейсің екен, бүтін балаға да жетмей. 45 минут, екі тілде де аңлатырға шулай оқ жетмей. Мен қалса, мында проблемаларын берсе ол, ұшы Орат әфенде еткен институт прописки деген әйбір. Екіншісі ол мәктепнің татар тілінде оқытуға болған қарашы. Ол нешік татар тілінде оқыту не қадар көмел дәрежеде бара, біріншісі. Екіншісі, ата-аналар татар тілінде оқытуға нешік қарай. Менің ешіткен бар, хәтті районда да бүгінгі күнде татар ата-аналары татар тілінде оқытуға битараф. Мұша қатқы, шына да битараф қына тұр, қаршы. Битараф тұр, қаршы. Олар қатғы қаршы, хәтті, онда кісілер де бар. Әзіне келішмейм, шынки мен өзім татар екінші шығабыдың мәржәне есімдегі екінші татар гимназиясында оқыдым. Хам біздің бүтін фәннәр татар тілінде оқыттылар. Хам балалар дәрістерде бұла, егіні нашар бір әсілі құрқыталар. Әйе, екінші проблема, шуңа көре бік көп татар гимназиялары рус тіліне көшелер. Шынки балаларға анары бірдәм дәулет имтихан бері үшін рус тілін білірге керек. Шуңы үшін мұнда система үшілерге керек. Гәрші статистика бойынша татарша оқып бергенлер нашаррақ бір мәселі. Бір мәселі. Шынки тігіл фәннәрде анда терминар, аның қатлік көп түгіл. Шул терминарны анда бала ол башында қолдыға. Шынки, мәселен, мен өзім математик оқытушысы, мен татар тіліне де, инглиз тіліне де шул математиканы аңылым. Бұтын терминар башқа тілге күшкенде, аларына ятлап бола. Хәм менде анда принципларыны білсен, физикада, химияда шулай. Бірнеше, мен шахсен әзгіне проблемалар тарихта, хәм әдебиетте болдылар. Шынки, менің әзірлік шул гимназияға кәдер бік қаты болмады. Ләкін мен шул сөзлеріні бік тез арада ятладым, хәм бірнеңді қиынлық болмады менім үшін шул татар гимназиясында оқырға. Хәм система керек. Татар гимназиясын бітіресің де татар тілінде. Анары бірден дәулет имтихан татар тіліне беріп, татар университетіне кірсен, мұнда бірнеңді проблема болмаз. Шыны ясаға керек. Математика білу үшін менімәті әйтейді, баш білен Ақбұрғына керек дейіп. Анда тілінің зор әхемиеті жоқ. Әтіліні, әгер де математиканы татар тілінде оқытмасылай, қазір ұршыға ғына көрсе. Ішілемеген башыңы туған тілге сұлтарға ярамай, білмесе ол ұршчада білмейені. Айбырайымында Венера қалым бір әйінер сәне етіп кетерек жәмеғат. Міне біз Қазан Федерал Университетінде міне мен жетекшілікен кафедры, КФУ-ның бүтін факультетларында, институтларында студентларға білім береді. Шының біле шығылығынабыз. Хәм біз көрейіміз, біз әр бір түркімшеде, ауыл мәктемінен, район үзегінен, татар мәктемінен, сізнің гимназиядан келген балалар, хәм түге аталған енді яхуд мәктемінен, мен сізге шуны етем. Түгел білім беруші, түгел білім білен бәйлі білгішіліктер әзірләуші физика, химия институтында, Лабашевскінің математик механик институтында оқушы студентлар арасында, мәне сіз бірігізде тұрдан тұры КФУ-ның шушы балаларына білім білмейсіз. Біз сіз ғұмуми фикір үйтесіз. Мізге конкрет әйтем. Татар тілінде, татар мектемінде білім алған егіттер әм қызлар шушы түгел фәннәріні келісінше тағында яқшырақ, тағында жеттерек, тағында терентін үйренер. Хәм мен сізге тағыншын әтірге тейшмін. Район мектеплерінде, Қазан мектеплерінде қайда атана қаршы келу, аның хаман сәбәбі біргіне. Ол да болса, татар мектебінің тиішілі дәрежеде статусы ең. Оның жәмігетті атқан орны ең. Міне мен сізге бір мисал кетірем. Көптен түгіл біздің аршада шушы ситуация болды. Неше айылар дәуімінде татар районы болған район өзегінде жүнні бір мектеп болмады. Бар гимназиялар, бар мектеплер. Міне көптен түгіл біз анда аштық, міне деген 6-шы гимназияны. Анда біздің КФУ-дан шыққан бік көп шәкірттер ішілі, директоры, завучылар, қайбірлері бізде магистратура шеттен тұрып оқи. Міне ол өрнек мектеп.
Мен ол икинчи гимназия урнек. Не біз бүгін заманша татар мектеплері турында сөйлешкен уақытта, біз мында анда татар балаларын оқыту турында ғана сөйлешуге тиешме. Әлі енді бренд ясап, қойсыңыз тілі шуларын қойсыңыз. Сөз бара дегенімді ханым тағымды қат айтам. Мектепке егер ата ана өз тілегі білен баласын, шынната мені бүтін мүмкіндікләр тудырылған оқырытына бірі екен, нишләп алмасқа алырға. Лекін онда бала шынната оқырға дейір. Әміне біздің хаман қабатла беттен. Біз хаман мен шуын айтай, біз имеш қадыр-қадыр. Қадыр бір несе ішлей алмай. Ол татар гимназияларында сіздің көбігі жүргені ең. Аны Марат Васильевич бәл мен мін тап қырайынанген. Алланың көй бізі қарабақ әлінде. Харабе. Біз мұны аңладық, Харабе. Шуға көрі биналды сәрсқан үші мәселе қалайтын. Біз аңладық, рахмет. Рахмет па, мұны айдегіз отаналың ролі тұрында да айтып кетеге әлі. Шынки, мұны нерилингистлар көптен айткенлер бетінді. Көпмі тілілер ізбатланған бұ, тілілер көбірек білген сайын бошы да екшырағы шілей хан башқасы, хан башқасы. Мұны бұңғы вазғайетті нешек, бәлкі отаналар білен іш жетіп өтмейдір. Отаналар білесіз ме, отанал біт ол өз баласын бергенде башта университетқа берген көбек бала үшін мәктеп сайлы. Әміне мен шуны айтасым келе, бүгінгі өзғиетті татар мәктеплеріне иқтибар ойруша артырға тиеш менімше. Татар мәктебі нинди болырға тиеш деген сұрауға мен әлбәтті айтыр едім. Конкурентлыққа сәләтлі. Оның өз имиджі болырға тиеш, өз іштәлігі болырға тиеш. Хәм әлбәтті нәтижәлі ішшенлігі білен ізбатлап, оның міне шушы негізі болып, тиешлі материал-техник базы болдыр алсақ, әлбәтті бұл мәктәбінің келешегі үмітлі болашақ. Міне біздің гимназияда көпкіне семинарлар ұза, әйемі, шушы семинарға келген орада да оқытушылар әйтіп келе. Міне сізді нендейдір жылы мұхит бар, сізді көбірек қоласы келе, сізді өзі біздің баладына оқытырған мүмкінлік бар мы деген сұрауға әлбәтті біз бар дейбіз. Міне не үшін татар мәктеплеріне рус ата-аналарда тартыла, шынылапта. Барыбір әлі, татар баласына, татар халқына қуас тәрбиелілік бізнің татар мәктеплерінде ұл сақлана. Ұлыларға қората иқтирам, хәм біз аны сақларға тырышабызды. Хәм шынан аңынан бренд ясарға бұла, хәм ұндай мәктеплер бізнің татар самызда қалдығы. Видеозма қара бұзығы әлі, онлар дауам етір біз. Шынки бізнің бар шынды бір мәктеп, нәк шулай бүтін башқа милетлер арасында да популяр Муса Жәлі есімдегі бізнің мәктеп қара бұзығы әлі. Мәскеуден видеозма. Біздің мәктеп 1997 жылда өзінің оқушылары үшін официал рәсми рәвіште бірінші тапқыр ешіклерін ашты. Шыннан енді 20 жыл вақыт өткен. Биыл біздің мәктепнің 20 жылдық юбилейін ұстарамыз. Белгілі біздің мәктеп көп жерлерде бик танылған. Мәскеудегі түгел, Россияның көп кіне түбәкләрінде де біздің мәктепні білелер. Біз олармен қызметтәшілік етеміз, тәжірибе білен ортақлашамыз. Мәктәпнің бұл ұңышы нәрсәді деп сұрасағыз, мен әйтір едім мұнан ешек. Ол ұңыш біздің милетімізге, тілімізге қората тирен мәхәббеттен негізіленген. Әгер де халықны яратмасақ, халықның тарихын яратмасақ, шын көңілден яратмасақ, ол мәктәпні барлап, ол мәктәпні бұлдырыға тырышып, Мәскеу татарлары йөрмәс еді. Менімше, милілік бренд татар мәктәбінің бірінде бола алмай. Ол вақытта бары тек шекленген аудиторияғына татар мәктәбіне келер. Бізге кеңірек бренд ясарға керек. Ол бірінші шыратта ин конкурентлі білім боларға тиеш. Хәмінен мен мисал болары кетерім, Каталонияда каталон тілінде оқушы испанлар соны хабик көп арты. Испанлар өз балаларын каталон тіліндегі ұқытқан мәктеплерге береді. Шынке ол конкурентлі дәрежеді. Шынке аның сифаты бір башқа юғарырақ. Бары тек шул уақыттағына мұндай мәктеплер бізге кіші ағылыр. Хәм әлбәтті жиһазлар, кадрлар мәселесі. Мен білесіз ме, мен сіздің біле ризалашмайым. Милілік болырға тиеш. Ата-ана өзі русша сөйлешсе де, оның міне мында қоны білен, милли өз аң бары бір бар. Хәм міне шушында татар мәктебіне тартылуы шушы милліліктің бір үлеші боларақ, оны міне шушы... Айрат әфенді бит ол милли болмасын дей ме? Ол милілік... Милілік кіне... Милілік кіне... Милілік кіне... Милілік кіне... Милілік кіне...
кетті. Әмі, ең бірінші шыратта, біздің білімімігіз... Әмі, мұндай заманша, мұндай шындай татар мәктәбі бұлдыру біздің қолдағына тұрамы? Я болмаса, біз федерал үзәктен де Хайыр Фатиха көтірге тиешін. Бұл шыратта, бұл республика хакимиеті органларының түп бұрышы. Біздің университетлерді, күлілетлерді, ұқыйықтарында білім беру, оның дәрежесі, оның сұйфатты, оның келешегі бүтінісі өзімізден тұра. Хәм ең бірінші шыратта мені, мен сіз әткен фикір, сіз әткен фикір, сіз бүті барыңыз қызықлы әттіңіз мәл бұл білілік бойынша. Ләкін біз барбір бір нәрсен ұтмас қатыр. Біздің ұқыту тәрбие процесі, әгер дәкі, İslam dini pedagogikası var bizim birinci şeratta Tatar Mektebi için. İslam dini pedagogikasına, Tatar halk pedagogikasına hem şinşi bulup gire bizim üstemine biz ilet etirgen. Bizim bugünkü Resey'de kabul edilgen, şit iller tecrübesinden baytılgan fenli pedagogika kanunlarına ligizlenir getirir. Eğer şu iş kanunlar yılması bulmayken elbette millilik ne edettik sizce izgalmıyor. Rahmet, vakti bu kısımdan rahmet. Ben Ben gelişmeyeyim çünkü uktuçularını federal hükümetine hazırlayı. Uktuçularını federal hükümetine hazırlayı. Hem mekteplerinin, Tatar mekteplerinin kübüsü Rusya regionlarında, Tatarstan'da tügel. Şuna göre eğer federal hükümet bilen tığız işlemesek biz Tatar mekteplerini kütere almayız. Avruyun kütere de minis. Avruyun kütere de tayanın noktası Tatar mektepleri bulurgatı işler polilingval hem polikulturlu mektepler. Венерайт әсін келегі ғүрғадәтлер туында ұнытмасқа керек. Хәм үнді шул мәктәплерді татар тілі фестивалләрі, татар тарихы, алар шуның аша, балалар үзі тартыла бізнің ғадәтлерге. Хәм үнді біз шул жырлар аша, шул шаралар аша бүтін тіліні... Иншалла, тез орада біз шуңа ерішір біз деген біз тілікті. Сау болашабыз, есен емін болығыз.